Жамбылдық дихандар қоймаларында қалған мыңдаған тонна пиязды халыққа тегін таратып жатыр. Себебі тауарға сұран шоқ, сатылым бағасы тіпті 10 теңгеге дейін төмендеп кетіпті. Ал шеріп жатқан өнімді дихандар қоқысқа тастауға мәжбүр. Қазір өңірдегі қоймаларда былтырдан қалған 138 тонна пияз бар. Еске салсақ, өткен жылы Жамбылда 780 мың тонна өнім жиналған еді. Бұл рекордтық көрсеткіш болатын. Дегенмен өңірде өнімді өткізу жағы реттелмеген болып шықты. 30 тоннадай шығардым. Әрбір машинаға 45-50 мыңдан ақша кетіп жатыр. Грузкасы бар, камазы бар. Плюс свалка алмай жатыр, соған ақша беріп кіргізіп жатыр. Басқа поляға төге алмайсың, сасыйды, мал жемейді бұны.